Есімім Ақтілек Ералықызы, Түркістан қаласынан боламын. Жасым 25-те. Мерин Хелс Групп компаниясының партнерымын. Бронзовый менеджер статусындамын. Мен бұл компанияға денсаулығым үшін келген болатынмын. Нақтырақ айтқанда, біз бала жоспарлап жүрдік. 1,5 жыл бұл компанияға дейін медицинамен жолдасымыз екеуміз бала жоспарладық. Және де біз результат алмадық. Бізде острое воспаление болды, лечение алып жүріп, суықтап қала беретінбіз. Сосын осы компанияны есту арқылы біз продукцияны тұтынуды ұйғардық. Және біздің жоғарғы спонсорымыз Данияр Сейтханұлы Кемелов мырза бізге минимум 4 ай Витамарин АВ және спирулина өнімін ұсынған болатын. Біз Витамарин өнімін алып үлгермедік, спирулинаны отбасымызбен бөліп тұтынуға алдық. Және де тек осы продукцияны ішіп бастаған уақыттың өзінде ақ біз результат алдық. Яғни бір айға жетпей, бір айдың ішінде біз аяғым ауыр екенін білдік. Қазіргі таңда 6 айдан асты, 27-28 неделя беременностьтамын. Аллаға шүкір, осы компанияға келгеніме, өнімдерін қолданып жатырғаныма өте қуаныштымын. Және де айналамның, туыстарымның, жақындарымның денсаулығын қалыптастыра отыра, табыс тауып отырмын. Өнімді баршаңызға ұсынамын.